Армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Ақсу ауданында сервистік әкімдігі ашылды. Мақсат – мемлекеттік қызмет ашықтығын қамтамасыз ету. Жан жаққа жүгіріп жоқ, онлайн түрде де алуға болады, қағаз электрондық түрінде алуға болады, қағаз жүзінде де алуға болады. Сақтықта қорлық жоқ. Алматы облысы табиғи және техногендік апаттар жағдайында әрекет етуге әзір. 2500 маман, 1000-ға жуық техника дайын тұр. Қауіпті аймақта орналасқан тұрғындарға 800-ден астам ескерту парақшалары таратылды. Және де 24 ескерту қалқандары орнатылды. Ақжолтай хабар. Араға 75 жыл салып, хабарсыз кеткен қазақ солдаты Мәді Ембергенов туралы мәлімет табылды. Ржев қалашын болған шайқасқа қатысқан екен. Жеті рет ұрысқа қатысқан білдік. Мемлекеттік қызметтегі ашықтық, қол жетімділік. Алматы облысында тағы бір сервистік әкімдік қолданысқа берілді. Енді ақсулық тұрғындар бір ғана ғимараттан 49 мемлекеттік қызмет түрін ала алады. Мемлекеттік қызмет түрлері енді ақсулықтар үшін анағұрлым қол жетімді болады. Жаңа ғимарат Open Space форматында жұмыс істейді. Яғни тұрғындар өзіне керек қызмет түрін әр мекемеге сабылмай, дәл осы жерден ала алады. Өзім етістік үлішімді аштырдым осы жерден. Бақытымды үнемдедім, соңға да барған жоқпын. Бір жерде бір ғана қызмет түрі емес, бірнеше қызмет түрі бар. Сол жағы маған ыңғайлы болды. Сервистік орталық аумағы 1525 шаршы метр, ауданда 6 мемлекеттік мекеменің 49 түрін алуға болады. Күту залындағы ыңғайлы орындар, кондиционер, ақпараттық стендтер бар. Wi-Fi, кол орталығы жұмыс істейді. Өзін өзі қызмет көрсету бұрышы да қарастырылған. Жаңа ғимарат ішінде жетісу адалдық алаңы кеңсесі тұрғындар үшін қызмет көрсетуге дайын. Бұл жобаның басты мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты жою, халық арасында халыққа қолайлы жағдай жасау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Бұл жерде де біз орын алған тиісті өзінің бөлмесі бар. Болашақта бұл бөлмеде аудан әкімінен әрбір бөлім басшылары халықты қабылдауды өшірде өткізетін болады. Жалпы Ақсу ауданындағы 28 мемлекеттік орган 99 мемлекеттік қызмет көрсетеді. Осы жылдың 1-90-ында 3706 мемлекеттік қызмет көрсетілген, оның 1613-і электронды түрде. Енді аймақтағыларға мұндай қызмет түрлерін алу одан әрі қолжетімді болмақ. Жан жаққа жүгіріп жоқ, онлайн түрде де алуға болады. Қағаз электрондық түрінде алуға болады, қағаз жүзінде де алуға болады. Осының бәрі халыққа жасалып жатқан жақсылық. Цифровизация деген бар, халыққа жағдай туғызу деген осы президенттің алдыға қойып отырған мақсатында Ақсу ауданының жасап отырған бір оңды өзгерісі, оңды жақсылық деп айтуға болады. Мамандардың айтуынша, бұл облыстағы 8-ші сервистік орталық, елбасының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдауында көрсетілгендей, басты мақсат қолайлы жағдай жасау. Яғни сервистік әкімдік тұрғындарға мемлекеттік қызмет түрлерін оңай әрі жылдам беретін болады. Рахат Рахымжанов, Айдос Қалиев, жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Еш қауіп жоқ. Алматы облысы табиғи және техногендік сипаттағы апаттарға қауіпті аймақ. Десе де төтенше жағдайлар қызметіндегілердің айтуынша биыл қауіптенетін себеп жоқ, өйткені сала мамандарымен барлық жағдай бақылауда тұр. Тіпті шұғыл әрекет ету жасақтары бар. Құрамында 2500-нан аса адам, 1000-ға жуық техникамен құрал сақадай сай тұр. Көк шығып, күз келгенше облыс аумағында су тасқыны, сел, сырғыма және су басу қаупі бақылауда. Әзір жағдай тұрақты, өзен көлдердің суы қалыпты. Бірақ таулы аймақтағы өзендердің тасуы арагідік байқалады. Жалпы өткен жылдармен салыстырғанда облыста биыл тұрғын үйлерді су басу фактілері тіркелген жоқ. Бұл су тасқыны кезеңіне дайындықтың жоспарлы жүргізілуінің нәтижесі дейді төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары. Ежедневно проводится мониторинг предоставлением информации. Алдын алу жұмыстарының және қыстың жылы болуына байланысты су басу қаупі болған жоқ. Күнделікті екі уақыт жағдай бақыланып, ақпарат түсіп тұрады. Облыс бойынша 407 гидротехникалық нысан бар. Оның 76-сы су қоймасы, 117 тоған және 21 бөгет пен 35 су торабы. Сонымен қатар 158 магистралды канал штатты түрде жұмыс істеп тұр. Барлығы бақылауда.
Сел көшкінің қауіпті кезеңі облыс аумағында мамыр 42 айларында өтеді. Қасселден қорғау филиалы мамандары қауіпті аймақтарды үнемі назарда ұстайды. Тілсі жаудан сақтану мақсатында бақылау бекеттерімен күн сайын гидрометеорологиялық жағдайға мониторинг жүргізеді. Бұл жұмыстарда Алматы облысындағы 30 стационарлық бекет, 10 диспетчерлік пункт, 14 маусымдық және 7 қосымша гидробекет жүргізеді. Қасселден қорғау мемлекеттік мекемесі және төтенше жағдайлар департаментімен бірлесе, сел сырғыма қауіпті ошақтарда бүгінгі таңда 256 жер беті шолу жұмыстары және 23-24 сәуір аралығында әуе шолу жұмыстары жүргізілген. Қарасай, Талғар, Еңбекші Қазақ аудандарында сел қауіпті, сырғыма қауіпті ошақтары тіркелген. Жауын шашының көп мөлшерде түсуіне байланысты топырақ қабатының шамадан ылғалданған жағдайда сырғыма қауіпі мүмкін. 600-ден аса барлық мариналық көлдер қысқы жағдайда елді мекендерге қауіп. Жыл басынан қос сала мамандары таулы аймақтардағы ауылдық округтерде 800-ден аса ескерту парақтарын таратқан. Тұрғындар мен келушілер үшін 24 қауіпсіздік қалқаны орнатылған. Сондай-ақ облыста жергілікті атқарушы органдарының бюджетінде төтенше жағдайдың алдын алу және жою үшін 1,2 миллиард теңге көлемінде қаржы резерві қарастырылған. Алмат Хамид, Ержан Дүйсен, Жетсу телеарнасы, Талдықорған. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысында карантин режимі кезең-кезеңмен жеңілдетіле бастады. Облыстық бас санитардың қаулысына сәйкес белгіленген режимде дүкендер мен орталықтар, қаржы ұйымдары мен ломбардтар жұмысы жанданды. Іске қосылған мекемелерге қандай талап қойылып жатыр? Толықтырып Меруерт Қыдырбайқызының сюжетінен білейік. Жеңілдетілген карантин режимінің алғашқы кезеңінде 220 нысан іске қосылған. 4 мамырдағы қосымша жеңілдету шаралары барысында бұлардың саны 500-ге жуықтады. Мекемелердің іске қосылуы үшін қойылатын негізгі талап аумағы 500 шаршы метрден аспау. Первый этап был 28 апреля. Бізде жеңілдетудің бірінші кезеңі 28 сәуірден басталып, бірқатар нысан ашылған еді. Екінші кезең 4 мамырдан басталды. Азық-түліктік емес және тұрмыстық техниканы сату, жөнде орталықтары іске қосылып, сән салондары мен шаштараз, құрылыс базарлары, фотосалон және гүл дүкендері де ашылды. Бұлардың қатарында жарнама, сақтандыру компаниялары мен ломбардтар да бар. Мәселен, Надия де ломбарды төтенше жағдайға байланысты жұмысын уақытша тоқтатқан. Осы уақыт ішінде құнды зат өткізу орталығы тұтынушылардың үстемақысын 0%-ден қалдырған. Енді мұндағы пайыз тек жұмыс істеп тұрған күндер үшін ғана есептелетін болады. Төтенше жағдайлар жеңілдетілгеннен бастап біз жұмыс істеп жатырмыз. Барлық санитарлық талаптарға сай жұмыс істеп жатырмыз. Біздің сотрудниктер түгелдей санитарлық нелерді қолданады. Маска, перчатка, әрбір 3-4 сағат сайын дезинфекция жасалынамыз. Және біздің ломбардта кварц бар. Міндетті түрде ішкі әрбір бөлмені сыртқы клиенттер тұратын жерлерді міндетті түрде 10-15 минуттан кварцта аламыз. Сұлулық салондары сағат кешкі 6-ға дейін істейді. Жаңағы строительный рыноктар, ломбард, страховой компаниялар бар, олардың бәрі өзінің режиммен, графикмен жұмыс жасай береді. Ашылған нысандар өздерінің объектларын ішінде дезинфекция қосылған раствормен жанағы жуып шайып бәрін тазалап отыру керек. Сондай талаптар олар міндетті түрде орындау керек. Облыстық бас санитардың қаулысына сәйкес өңірде карантин режимі жеңілдетілсе де әлі карантин толыққанда алынған жоқ. Сондықтан бір қатар талаптар әлі де сақталуы тиіс. Яғни барлық дезинфекциялық санитарлық шаралар қолданылуы қажет. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Карантиннен кейін халыққа қызмет көрсету орталықтары жаңаша жұмыс істейді. Енді тұрғындар мекемеден электронды форматта қол жетімсіз тек қағаз жүзінде көрсетілетін қызметтерді ала алады. Сонымен қоса egov.kz арқылы рәсімделген құжаттар ғана берілмек. Қалған 700-ге тарта қызмет түрі тек онлайн түрде жүргізіледі. Ол egov.kz электронды үкімет порталы, Telegram бот және egov.kz мобайл мобильдік қосымшасы арқылы жүзеге асырылады. Орталыққа барып қызмет алу үшін алдын ала
14-14 номеріне хабарласып, кезек уақытын белгілеу қажет. Брондаусыз ешқандай қызмет көрсетілмейді. Бұл өзгерістер азаматтардың халыққа қызмет көрсету орталықтарына көп жиналуын болдырмау, келушілердің уақытын үнемдеу мақсатында енгізілген. Біздің қаламызда қазіргі таңда 7 орын белгіленген. Сол 7 орында электронды үкімет порталы толық жұмыс істеп тұр. Ол жерге жаңағы негізгі 3 санат дейді ғой. Зейнет жасына шыққан және мүгедек азаматтар және де көп балалы отбасы аналарға ол жерде қызмет көрсетіледі. Өтеней сельский округында, мына Еркіндік ауылдық округінде, мына центр занятости дейміз ғой. Одан кейінгі жаңа жастарға қызмет көрсету орталығында жаңа Атамекен палата предпринимательства сол жерде орналастырылған. Өзгеде жаңалықтар, Ақжолтай хабар. Женістің 75 жылдығында қарсаңында Ұлытан соғысында хабарсыз кеттіге саналған қазақ солдаты Мәді Ембергенов туралы мәлімет табылды. Соғысқа Қаратал ауданындағы Көпірлік ауылынан аттанған жауынгер Ржов Вязма еңдедегі екінші дүниежүзілік соғыс шежіресіне Ржевская месі Рубка атауымен енген қантөгістер ерлікпен қаза тауыпты. Батыр аталар ұрпағы бұл ескерткішке жылда келеді, бірақ биылғы келіс өзгеше. Өзгеше әсер, өзгеше толқыныс. Араға 75 жыл салып, хабарсыз кеткен Мәді ата туралы мәлімет табулары онымен тірі қауышқандай күйге түсірді. Кішкене ауыл кішігірім ескерткіш, тізім үлкен. Көппірліктен соғысқа 250-дей азамат аттаныпты. Үшеуі бір үйден. Мәді Осан Омар Ембергеніптер. Әкелері ерте өліпті. Аналары Балтай Шөптеміз қызы сырқат екен. Енді үш жылдан айырыламба деп аңырапты. Мойнына көгеннің бұршағын салып, Алладан үшеуінен топырақ бұйыруын тілепті. Құдайдың құдіреті қайғыдан құса жүрегі ұлдары кетпей тоқтапты. Топырақ салып ертеңінде соғысқа осы Сарескіктен аттанады. Содан мұна Көпірлік катер арқылы Бөрілтебе ауданынан соғысқа аттанады. Үш солдат, үш тағдыр. Соғыста бауырды бөлмеу деген ұғым жоқ. Омар Ембергенұлы Сталинград майданына алынады. 1942 жылы желтоқсанда солтүстік Кавказдағы немістер тылына шабуыл барысында жараланып елге қайтады. Колхоз басқарат еңбек қызылту орденімен марапатталады. Ал Осан Ембергенұлы мергендер даярлайтын курстан өтеді. Бірінші Украин майданында 5-ші гвардиялық кавалеристік қызылту орденді Таман полкіне пулеметші болып қабылданады. Бірнеше шайқаста ерлік жасайды. Бір ғана Майсын қаласы маңында болған ұрыста жаудың отты нүктесін жауып, фашистің 11 солдаты мен офицерінің көзін жояды. Кеңес эскадронына жол ашады. Қызыл жұлдыз бірінші дәрежелі отан соғысы, екінші үшінші дәрежелі даңқ ордендерінің егері. Кеңестік саясаттың ішкесебімен лайықты бола тұра Кеңес одағының батыры атағы бұйырмаған көп қазақтың бірі. 1945 жылы жеңіспен елге оралады. Ал Мәді Ембергенұлы обаста Сталинград майданына жөнелтіледі. Артынша ауылға хабарсыз кетті санатымен қара қағаз келіпті. Кейінгі мына техника жетілген заманда интернет арқылы қарындасым тауып отыр. Омар Райхан мұғалім болып жасайды. Ең бірінші Осан ата туралы деректерді тапқан негізі. Секретінің архивтерін кейіннен Россия ашылған ғой. Ал енді Мәді атамыз туралы таяуда ғана тауып алды. Ржев қаласы үшін болған шайқасқа қатысқан екен. 7 рет ұрысқа қатысқанын білдік. 42-ші атқыштар дивизиясы Мәншүк Мәметовада болған. Сол қатарлас соғысқан екен енді. Таңқты тұлғалармен. Мәді ата туралы мәліметтер Ресейдің Подвиг народа, Память народа электронды архив сайттарынан табылыпты. Ржев Вязма шебінде шейіт болыпты. Бұл тарихшылар Ржевская месорубка өлім аңғары атаған қан төгіс. 17 айға созылған, 1 миллионнан аса кеңес әскері қырылған. Өкінішке қарай Ржев шайқасында қолбасшы Жуковтың қателіктері үшін ақтаңдақ көп болып, аса құпия санатына кіреді. Мыңдаған тұлғалар мәлімет жоқтығынан хабарсыз танылды. Атамыз да жауды Сталинградқа жібермеу үшін ұйымдастырылған Марс операциясында ерлікпен қаза тауыпты. Әкемнің аты Аташ. 72 жасқа дейін өмір сүрді.
осан атамнын, омар атамнын бейтіне кегенде армандайтын, әкемін бейті қай жерде екен, бір топырақ тастап, Құран оқытсам екен деп арманда кетті. Осы жақсы қабарды, есту бұйырмады, өкінішті. Ештенге шақсы, ұрпақтары тәуіп айтысып жатыр. Осан Омар аталарының басына барып, Құран оқытты. Бір уыс топырақ алды. Әлемді әбігерге салған індет жойылса, батыр қалар Жевке бармақ, бауырластар зиратына топырақ салмақ, Құран оқымақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы. Көксу ауданынан екінші дүниежүзілік соғысқа 3000-ға жуық азамат аттанған. 991-і Сұрапыл соғыста ерлікпен қаза болса, қалғаны елге оралған. Қазір аймақта қалғаны екеу, бірі Николай Огнев. Николай Огнев 1942 жылы кеңес әскерінің қатарына шақырылады. Жасы небәрі 17-де болыпты. Әскери пулеметшілер училищесін тәмамдаған соң курс доғасындағы майдан қаттанады. Дала фронтының 233-ші дивизиясы сапында болған. Дәл сол жылдың тамыз айында ауыр жарақат алады. Алайда отанға деген сүйіспеншілігі мен жеңіске деген құлшынысым алға жетеледі дейді. Қарт жауынгер соғыстағы ерлігі үшін бірінші дәрежелі Отан соғысы орденімен және түрлі медальдермен марапатталады. И выстрел даже видно было, как мина летит. Минаның атылғаны, ұшып бара жатқаны көзіме көрініп тұр. Сондықтан жан-жағыма қарап, тығылатын жер іздей бастадым. Ескі окопты көре сап, соған тығылайын деп жүгірдім. Окопқа жетуге сәл қалғанда шалынып құладым. Сөйтсем, мен тығылмақ болған окопқа мина түсіпті. Ол соғыс жылдары жайлы естеліктермен бөліскісі келмейді. Жанұяммен, достарымен кездесе алмай қалам ба деген қорқыныш сезім бойымды билеп алған күндер дейді. Бірақ ұлы жеңіс күнін аса қуанышпен еске алады. Соғыс бітісімен туған жері Көксу ауданына оралып, осы жерде бірнеше жыл мектепте ұстаздық етіпті. Қазір жасы 95-ке келсе де тың өзі жүріп тұрады. Сөзде ширақ, немерелерімен әңгіме дүкен құрып, кітап оқуды жақсы көреді. Сол жылдары әкеміз қаза тапты деген хат келіпті. Туыстарымыз ата-анасынан бұл жайлы жасырып жүрген, сенбегендіктен жоғары жаққа хат жазумен әуре болған. Сөйтсек, Ленинградтан Самарқанға әскери госпиталға жатқызылыпты. Тәуір болғаннан кейін тірі деп тағы хат келген. Сол кезде ғана әпкелері ата-анасына басшындықты айтқан, бірақ өте ауыр жарақат алыпты. Иә, қазіргі бейбіт күн ардагерлердің ерен ерлігінің арқасы, бірақ өкінішке орай жыл сайын ардагерлер қатары азайып барады. Биыл ұлы жеңістің 75 жылдығын облыста 64 қана соғыс ардагері қарсы алады. Оның екеуі Көксу ауданында. Рахат Рахымжанов, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Биыл екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 75 жыл. Миллиондаған адамның өмірін қиған соғыс дүрбелеңі алыстап барады. Десек те, отан деп кеудесін оққа тосқан батыр бабалар ерлігі ұмытылмайды. Саналы ұрпақ естен шығармау тиіс деп санайтын майдангер Ғайыс Егенбердиев. Мен соғысқа барам деген, бірақ өлмей міндетті түрде елге қайтам. Дәл осы сөзді Ғайыс ақсақал соғысқаттан бас бұрын түсінде де айтыпты. Өңінде де дәл солай 7 жылған кешті. Толарсақтан саз кешті. Туған жердің дәмі бұйырды. Аман есен елге оралды. Тағдыр жазып, жеңісің 75 жылдығына жетті. Енді санаулы ардагерлер сапында аз күнде мерейтойды қарсы алмақ. Шүкір дейді. Кемсендей кешегісін еске алады. Айтуынша көгерім 17-де соғысқа бармақ болған. Жасың десе де ерге тән намыс шегір жанып, құжатына бір жас қостырып алған. Осылайша өрлікпен өмірмен өлім алаңын аттанған. Соғысқа бардым, ішіне жерді болдым. Үшінші Белорус майданында соғыстым. Бірінші, екінші Прибалтика майданында соғыстым. Латвияның орталық Рига қаласын әртілгеймен босатуда тікіде өзім командир Арутемір қатыстым. Факты. Сөйтіп Риганы асып өзет еттік. Біз соғыс біткеннен кейін Японияға жүрмек үші болды біздің дивизияны. Соған мен жүреміз ертең деп отырған кезде басқа бір дивизия барған екен, жіберіпті біз қатып қалдық. Қатып қалдық. Сонымен 47-ші жылы қайттым мен. Аман есен сау саламат. Ғайыс Егенбердиев соғыс саласында да қаламын қолынан тастамаған. Елге оралған соң қаруын қаламға ауыстырды. Журналистика саласында 30 жылдан аса еңбек етті. Социалистік Қазақстан Октябрь туы газетінде редакторлық қызмет атқарды. Ғұмырын ақпарат саласына арнаған ардагердің қазір бір қол бір аяғынан жан кеткен. Соған қарамастан қайратын қамшылаумен келеді. Қалаған сәтте қалам ұстап, көзілдіріксіз газет оқиды. Соғыстан кейін сіз қаруыңызды қаламға айырбасыз.
бастап, 30 жылдан астам уақыт бас осында еңбек. 1418 күн мен түн сұрапыл соғыста өлмен өмірдің тайталасын көрген қарт майдангердің бүгінде айтары көп. Тек өскелең ұрпақ қатал қырғын қиянатын көрмесе екен. Қанды майдан зардабын жас ұрпақ сезбесе екен деп тілейді. Елена Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.